Астанада сайлаушылар санының көптігіне байланысты 59 жаңа сайлау учаскісі ашылды. Қазір барлық 407 сайлау учаскісі талапқа сай безендіріліп, саяси науқанға дайындалған. Учаскілерге 768 мыңнан астам сайлаушы тұрғылықты жері бойынша тіркелді. Бұл жайында орталық сайлау комиссиясының көшпелі семинар кеңесінде айтылды. Комиссия мүшелері семинарға қатысушыларға кезектен тыс президент сайлауын өткізуге дайындық барысын баяндады. Олардың айтуынша, қазір халықаралық байқаушылар сайлау учаскілерін аралап жүр. Олардан әзірге еш қандай шағым түспеген. Қазір тізіммен жұмыс жүргізіліп жатыр. Сайлаушылар өздерін тізімде нақтылап жатыр. Оның сыртында бірнеше сервистік қызмет көрсетіледі. Онлайн тәртібінде әр сайлаушы өзінің учаскісін іздеп тауып алуына болады.